Ассаламу алейкум, huрmеtli шахмат ixloспендlері сіздер менің Бегзат сапаев шахмат қағидалары үшінші сабағымыздың темасы превращение пешек яғни пешканың басқа фигураға айлануы пешка ақырғы горизонталға барғанда корольдан басқа қалеген фигураға айланады ақлар сегізінші горизонталға барғанда қаралар бірінші горизонталға барғанда көбінше ең күшлі фигура ферзаға айланады бірінші мысалымызға қарайтығын болсақ ақларда да қараларда да ферзға шығу имканияты бар демек ақларда екі вариант бар біріншісі атты алып тұрып ферзға шығу турдан туры ферзға шығу бірінші болып атты алып ферзға шыққан вариантты көреміз Бұсы, ақлар ферзға шықты ж ф қаралар өз орнында ферзға шықты король са алты ферз с 1 король д 7 ферз с 8 король с 8 ойын ничьяменен таусылады енді турдан тура ферзға шыққан вариантты көреміз б 8 ферз көріп тұрғаныңыздай шах беріп шықты ферзға король жүруге мәжбүр король H үш ладе ф үш шах король G4. ферз g үш Karol H5, Ferz H2, Karol J4, Ferz J2, Karol H4, Ladia H3, Мат. Екінші мысалға қарайтығын болсақ, ақыларда проходной пешкі бар, алда ашық пешкі. Емек бұл жерде егер ақылар ферзіға шығатығын болса, ферз деп ферзіға шығатығын болса, қаралар шах береді шах беріп тұрды мына атпенен ладья болса ферзіға түсіп тұрды егер король қашатұғын болса ферзіні жеп қояды ладьяменен демек бұл жерде атқа шыққан жақсырақ жақсырақ емес жақсы шах һәм мат көріп тұрғаныңыздай шах беріп тұрibты корольдің қашатын жері жоқ Жалты полиясыны ат бақылап тұрыпты үйге тапсырма шахмат доскасында бір тәрепте көбіменен неше ферзі болуы мүмкін екінші тапсырмамыз Ақылар баслайды әм ұтады Үтібарымыз үшін рахмет сіздер менен Бегзат сапаев болды